Зиялы болу дегеніміз, ерекше сән үлгісімен тігілген киім кию емес. Халық сендердің сауаттарыңды ашқанда, ертеден кешке дейін кафелерде көңіл көтеріп, түрлі құмар ойындар мен домино ойнасын деген жоқ. Бұл қылықтарды жасағандар шын мәнінде ұлттың зиялы адамы емес. Олар зиялы қауым өкілінің рухы семіп, азғындаған түрі. Оқыған, көз ашық адамдар ұлттық сана сезімді, ұлттық ар-ұжданды, ұлттық рухты күшейтуі қажет. Ауыл тұрғындарына қарапайым жұмысшылар мен қара халыққа жақсы өмір сүрудің жолын көрсетіңдер. Халыққа шын жүректен, жанашырлықпен өмірдің мән-мағынасын үйретіңдер. Өздерінің және балаларының денсаулықтарын қалай күту керек екендігін, бақытты отбасылық өмірге қалай қол жеткізуге болатынын, ер адамның әйелге, әйелдің ер азаматына деген сыйластығын, балаларды дұрыс тәрбиелеудің жолын көрсетіп, халықты кез келген істі өз уақытында тәртіппен жұмыс істеуге үйретіңдер. Оларға өзінің және өзгенің ақысына құрметпен қарауды насихаттаңдар. Осының бәрінде алдымен өздерің үлгі болыңдар. Өз араларыңда және халықпен қарым-қатынаста тәрбиеші болыңдар. Халыққа тәрбие мен білім бере отырып, өткен тарих парағына енетін ұлттардың қатарына қосу сендердің міндеттерің. Естеріңде болсын, халқымыздың арасында мәдениетсіз, надан, маскүнем, ауру, қаңғыбастар болса, олар сендердің, яғни зиялы қауым өкілінің кінәсі.